Күніне 15 минут жаяу жүрудің 15 себебі. Ең алдымен көңіл күйді көтереді. Спорт залда емес, таза ауада жүру көңіліңізді көтереді. Және депрессиядан арылуға көмектеседі. Креативтілікті оятады. Егер сіз өміріңізде шабытыңызды жоғалтып, еш нәрсе сізді қанаттандырмай жүрсе, энергия алу үшін жаяу жүруге шығыңыз. Жаяу жүру конвергентті және дивергентті ойлау қабілеттерін жақсартады. Олар шығармашылықпен тікелей байланысты. Аллергияның пайда болуына қарсы күреседі. Аллергия маусымында қышынудан, түшкіруден және көзден жас ағу үшін сақтанудан үйде бекініп отыруға тура келеді. Бірақ ғалымдар мұндай әдісті қолдануға кеңес бермейді. Жаяу жүру мен жүгіру аллергия симптомдарының көзін жояды. Метаболистік синдромның алдын алады. Метаболистік синдром жоғары қан қысымы, қан құрамындағы қанттың деңгейін, салмақты арттыратын ағзада болатын проблемалық комплекс. Метаболистік синдром үнемі бір орында отыратын адамдарда пайда болады. Бірақ денсаулық үшін күресуге бір жаяу жүрудің өзі төтеп бере алады. Өмірді ұзартады. Күнделікті жаттығулар өміріңізді 7 жылға дейін созу мүмкін деген деректе бар. Сонымен қатар, жаяу жүріп серуендейтін адамдар өзін басқаларға қарағанда әлдеқайда бақытты сезінеді. Ақша үнемдеуге көмектеседі. Фитнес-клубтарға жазылу бүгінгі күнде қалтаны қағады. Ал жаяу жүру үшін ақша төлеудің керегі жоқ. Және арнайы аяқ киімде сатып алмайсыз. Жастық шақты сақтайды. Зерттеу жұмыстары нәтижесі бойынша жаяу жүретін адамдар жасушалық деңгейде жас болып көрінеді. Ұйқыны бір қалыпты етеді. Жаяу жүретін адамдардың ұйқысы жақсы болады. Ұйқысыздықпен шаруасы болмайды. Ал толыққанды ұйықтау жақсы денсаулықтың кепілі екендігі бәріне мәлім. Стресті түсіреді. Стресс бұл барлық дерлік адамның басында бар. Ол физикалық және психологиялық түрде миға қатты шабуыл жасайды. Жаяу жүру тез тынышталудың керемет әдісі. Ол кортизол деңгейін қалыпқа келтіріп, ашудан арылтады. Ми жұмысын дамытады. Жаяу жүру денеге ғана емес, миға да пайдалы. Одайы жаяу жүру есте сақтау қабілетін жақсартып, танымдық қабілеттіліктерді жоғарылатып, сонымен қатар Альцгеймер ауруына шалдығу қаупін төмендетеді. Ауыр сынуды басады. Әрине, жаяу жүру созылмалы ауруларға қарсы көмектесе алмайды, бірақ уақытша ауыр сынуды басады. Сүйекті нығайтады. Жаяу жүру сүйекті нығайтудың бірден-бір жолы. Көздің көру қабілетін жақсартады. Жас келе әр адамда көздің көру қабілетімен проблема болады. Бірақ үнемі аэробикалық жаттығулар жасап, жаяу жүру көздің көру сапасын сақтап қалады. Әдетте көп жаяу жүретін адамдар көз ауруларымен проблемасы болмайды. Жақындарыңыздың жанында болуға түрткі болады. Жалғыз жаяу жүргеннен көрі екі адам болып шығу әлдеқайда көңілді. Алдағы 10-15 минут жаяу жүрудің керемет өтуіне кепіл болады. Өйткені жақыныңызбен, досыңызбен жүгіруге шықсаңыз, ерекше көңіл күй пайда болып, сол күнді көңілді өткізесіз. Ауруды болдырмайды. Физикалық жаттығулар диабет, рак, жүрек және өкпе ауруларына таптырмас ем болады. Жаяу жүру дәріден қарағанда кері әсері жоқ және арнайы рецепт керек емес. Ал сіз қаншалықты күнде жаяу жүресіз? Денсаулығыңыз мықты болсын.